Сәлем достар, сіздермен болған мен Ерасыл. Бүгін біз сіздерге және Медетхан Көмекшімін. Иә, көмектеседі бұл маған. Ал біз Енді үй саламыз Иә, қазір. Майнкрафттан землядан ба үйді саламыз. Үй саламыз мына жаққа. Мына жер тұр ғой, біз жаңа кірдік қой, соған үй саламыз. Землядан ба? Иә. Тез-тез салып тастаймыз қазір. Иә, сосын заттар Болды. қоямыз ішінде. Иә, Аха. давай. Стоп. Қазір біз земля істейміз. Мына жақтан мындай нәрселер көп. Біз бүгін не күрек істейміз, істейміз, аха. Күректер тез-тез аламыз. Иә. Так, екеуі жетеді ғой. Иә, екеуі жетеді бізге. Не істеп жатсыңдар? Иә, достар, біз күрек жасадық. Енді тез-тез. Землядан болсын. Земля дейміз. Земля деген не? Мына земля деген не? Кетеміз. Тез-тез көрейік. Мына жерге жетіп қаламын ба екен? Иә, достар. А, жетіп қалды, жетті деп болады. Жетіп қалуы мүмкін. Выживание болғасын біз істеп жатырмыз, аха. Ата салсақ тез-тез жететін едік, иә. А? Достар, біздің лайкымыз ұнаса, лайк басыңдар. Видео ұнаса, лайк басыңдар. Көп-көп. Біздің үйіміз осындай, бірақ та бұл біздің үйіміз. Иә. Дұрыс айтасың. Қасымдағы отырған Юрий, айтыңыз. Менің атым Нұрдәулет, бірақ та мен өзім миым істейтін шығар. Мен осы қалада тұрамын, бірақ та таппаймын. Мен жақсы әкелдім. Мен өте жақсы алып келдім. Алып келсең қайтейін, мен жақсы. Достар, енді землядан земляда енді Ана жай үйге шығып, будто 5 сағат, 1 минут кетеді, мынандайдан неше секунд кетеді, секунд кетеді, 64 секунд кетеді. Қазір күте тұрыңыздар, үстін жауып тастайық, иә? Иә. Досым. Мына жерлерін жауып тастайық. Сіз білесіз, қазір біз істедік үйімізді жындығып. Иә, досым? Иә. Енді Енді есікті жасау керек, бұған енді есікті біз қалай жасайтынымызды білеміз. Деревянный лопатамен тез істеп жатырмық. Иә, өйткені анау қазір балда керек болып еді. Иә, досым? Иә. И тағы да не істейсің, да? М? Не, мен ше? Біз екеуміз ғана. Ба? Ешкім қоспай кетіп қалса. Иә. Айтпақшы, досым, мына не қайда кетті? Верстак А, па? міне верстак. Ана, ана. Біз далада жүріп. Иә, далада жүріп, досым. Тез-тез сындырсақ. Достар, сындырдық. Енді үйімізге жалғастырайық, иә? Иә. Не жасау керек сосын ше? Сундук. Сундук. Отыратын. Сосын мынандай есіктер де керек бізге. Не сосын біз не жасаймыз андай? Аты қалай еді? Кирка жасау керек, иә? Бізге балта жасау керек. Иә. Балта нужна бізге. Балта біреу. Қылыш жасау керек айтпақшы. Біз де ұмытып кетіппіз ғой. Біреу жасау керек. Тағы да. Сосын, жоқ. Біреу ажал керек еді. Сосын біз ес жасау керек. Ой, есік жасадық. Молодец, досым, мен білмей қалыппын. Так, сундук істей білесіз? Иә, білемін. Оған айтшы. Давай. Мен де істей аламын, мен де істей аламын. Мен де істей аламын. Иә, досым. Иә. Ойбай. Жетеді 28. Иә. Сундук. О, молодец, сундук істедім. Екі сундук жетеді бізге, иә, пока что. Жататынын қалай істеу керек енді? Жататынды Мен өзім істеп тастаймыз қазір стоп қойып. Міне, достар. Біз щитпен істедік. Кан көрсетсейінші енді. Міне кровать ақ. Ақ кроваттан ақ. Достар, біз қазір ит па бір бәле өлтіреміз. Сол. Жоқ, ит ол орманда ғой. Ой, міне. Свинья, достар. Тамақ жеп аламыз. Біз келесі серияда деревянный не үй жасаймыз, аха? Дәу үйлер жасаймыз, бірақ та оны Оған көп уақыт керек. Иә, көп уақыт керек, бірақ Біздің үйіміз қайда? Біздің үйіміз міне. Ой. Зілләха біздің үйіміз. Енді біздің үйіміз А, осы. достар, біз факел жасап тастаймыз немен чит. Иә, біз Біз бастадық. Сундукта. О, достар, біз қараңғы болған ба? Ұйықтайық. Тұрдық. Міне, достар. Енді жайғастырып қояйық та заттарымызды. Біз қазір Баспалдақ жасайық та читпен. А, иә. Сосын бізге кирка аламыз деревянный. Достар, Достар, біз болды, жетеді бізге. Осы да жетер бізге, осы бізге Болды. жетер. Енді жайғастырып қояйық заттарымызды, иә? Иә. Досым. Екінші турда біз Екінші бөлімде, серияда. Екінші серияда біз не саламыз? Замок. Да, замок. Бірінші, екінші серияда негізінде жоқ, замок салмаймыз, не, үй саламыз. Не, жасай қазір өлтіруге, қазір біреу өлтіру. Қазір мен өзіме деревянный лопата, сосын Кирка. Жоқ қой қазір. Балта Біз жоқ, мынаны, иә. А, золотой істейміз қазір. Золотой балта емес, А, золотой. золотой деп қоймай. Достар, біз қазір читпен алмаз алайық. Или жоқ, сосын Біз оны қалай аламыз? Читпен алмаймыз. Біз білмейміз, иә, досым? А, достар, сосын Медисхан айтады, қалай читпен бүкіл заттарды алуға болады дейді. Бірінші Медисхан былай тыңдап алып кәдімгі Ал, достар, көрсетті маған қалай істейтінін. Мен зарядкамды қосайын. Зарядкада тұр, иә? Иә. Звондаймын. Звондаймын мен сотқа. Неге үндемей қалдың? Кешіріңіздер, достар, мен байқамай айтып қойыппын. Иә, досым. Иә. Ойбай. Мына потом музыка қойса, қылыш ал. Иә, қылыш. Ойбай. Күшті істеді, иә? О, рычаг, достар. О, рычаг, давай. Енді үйімізге қойып қояйық. Екеу алмадың ба? Қазір біреуін ашып, екіншісін де алып қояйық. Қосады ғой. Давай көрші ойнайық. Нет. Екінші. Ал. Ойбай. Біз үйге кіреміз. Достар, біз жалғастырамыз. Достар, біз жалғастырамыз, бірақ та бізді мама шақырып жатыр. Қазір келетін шығармыз. Достар, даже ше золото ше мынадан жай деревянный немесе салады ше, золото өзі мынадан желіп қалады ше. Оны бес екен ше, достар. Ал алмазныйдікі не ғой, андай аталайды нешінші мындай не қоса аламыз скачетпен. Достар, біз болдық. Ей, жүрдік. Оп, а. Вот, біз кожа алдық. Былай, былай, былай и былай. Сосын біз надо алып тастасақ ботинка. Не істеп жатсыз? А, броня жасағам читпен ше, достар. Киім киіп алдыңыз ба, не? Кеттік ал, достар. Басаймыз. Ануар. Тағы да бас киім, аяққа киіп алдыңыз ба, аяқ, құлақ. Ал, достар, біз стоп отырмыз. Достар, Сау болыңыздар, сіздермен бізге сіздермен болған біз Медетхан, Ерасыл.